Саламатсыздар ма? Пән физиканы оқыту әдістемесі. Дәріс тақырыпы физикадан оқу сабақтарын ұйымдастырудың формалары. Сабақ жоспарына тоқталып кетін болсақ, біріншіден оқу материал тақырыптық және сабақтық жоспарлау, екінші физика бойынша өтілетін оқу сабақтарының жүйесі. Оқушылардың білім мазмұнын игеру іс-әрекеттері әрқилы формада жүзеге асып барады. Латын сөзі форма тысқы бейне, сырттай көрініс, қандай да нәрсенің құрылымы дегенде аңдатады. Оқуға байланысты форма екі мағынада қолданылады. Біріншісі ол оқу формасы, екіншісі оқу ұйымдастыру формасы. Оқытуды ұйымдастыру формасы оқыту процесінің міндеттерін іске асырудағы мұғалім мен оқушылардың іс-әрекеттерінің сыртқы көрінісі. Ұйымдастыру формасында оқытудың мақсаты, мазмұны мен әдістері бірыңғай жүзеге асады. Қоғамның даму тарихында жас ұрпақты оқытудың ұйымдастыру тәсілдері де өзгеріп тұрады. Оқыту жұмысын ұйымдастырудың тарихында оның негізінен үш түрлі формасы қалыптасқан. Олар жеке дара, топтық және ұжымдық. Ал оқу сабақтарын ұйымдастырудың формаларына тоқталатын болсақ, ол оқу сабақтарын ұйымдастырудың жалпы формасы және оқу сабақтарын ұйымдастырудың нақты формасы болып бөлінеді. Оқу сабақтарын ұйымдастырудың жалпы формасына ұжымдық, топтық жеке жатады. Ал оқу сабақтарын ұйымдастырудың нақты формасына сабақ, лекция, семинар, оқу практикалық сабақтар, экскурсия, конференция жатады. Мектепте оқытуды ұйымдастырудың формасы ол сабақ. Сабақ күрделі психологиялық және дидактикалық процесс. Онда оқушылармен педагогикалық қарым-қатынас жасау және тәрбиелеу міндеттері іске асырылады. Сынып сабақ формасы оқыту жұмысын ұйымдастырудың негізгі формасы ретінде күні бүгінге дейін өзінің маңызын жойған жоқ. Себебі ол алдымен мұғалімге оқытылатын пәннің мазмұнын жүйелі түрде баяндауына мүмкіндік береді. Сондай-ақ сабақ баланың оқу әрекеттерінің сыныптан тыс және үйдегі түрлеріне де бағыт-бағдар беріп, жетекшілік рөлін атқарады. Сабақ оқыту жұмысын ұйымдастырудың басты формасы болғандықтан, ендігі жерде оның атқаратын қызметі мен оқыту процесінде алатын орны ерекше болды. Сабақта оқушыларға білім берумен қатар, олардың рухани адамгершілік қасиеттері мен ақыл-ой қабілеттерін дамыту мақсаттары көзделеді. Мектепте оқытуды ұйымдастырудың формасы ол сабақ. Енді әрбір сабақ белгілі көлемде оқу және тәрбие міндеттері мақсаттарын шешуге арналған, әбден ойластырып, белгілі жоспармен жүргізілетін, аяқталған сипатта болу керек. Ол белгілі айқын мақсатқа байланысты жаңа білім беруге, жаңа ұғымды қалыптастыруға, алған білімдерін практикада қолдануға, дағдылануға, тереңдетуге, білімдерін бекітуге, қайталауға алған білімдерін тексеруге және есеп шығаруға арналады. Сабаққа дайындалған кезде мұғалім сабақтың ең басты мақсатын анықтап, осы мақсатқа жету үшін тиімді оқыту әдісін және оқытуды ұйымдастыру жұмысының түрін таңдайды. Сабаққа қойылатын дидактикалық талаптар жүйесі. Бірінші, сабақтың мақсаты айқын, мазмұны, жоспары және оның құрылымы алдын ала белгілі болуы тиіс. Екінші, сабақ оқыту процестерінің ережелері мен талаптарына сәйкес болуы қажет. Үшіншіден, сабақтың ғылыми мазмұны оқушылардың жас және дара ерекшеліктеріне сай ұғынымды түсінікті болу керек. Сондай-ақ, сабақта оқушылардың бойына біліктер мен дағдылары қалыптастыру міндеті жүзеге асырылуы тиіс. Төртіншіден, сабақта мазмұны оқытатын пәннің бағдарламасына сәйкес болуы және әрбір сабақ басқа сабақтар жүйесінің буыны болуы міндетті нәрсе. Бесінші, сабақта оқушылардың білімге ынтасы мен қызығушылығын арттыру үшін сабақтың құрылымы мен әдістерін түрлендіріп, көрнекі және техникалық құралдарды, түрлі ойындарды тиімді қолдану керек. Баланың ынтасын арттыру үшін оқытылатын нәрседе бір жаңалық болу керек деп аймауытып жайдан жай айтпаған ескеру керек. Алтыншы, сабақта оқушылардың белсенділігін арттыру үшін проблемалық міндеттер мен тапсырмаларды орындауға басшылық ету қажет. Жетіншіден, сабақтың сапасын жақсарту үшін мұғалім оқушылармен қарым-қатынас жасау шеберлігін арттырып отыру керек. Педагогикалық қарым-қатынас мұғалімге оқушылармен рухани байланыс жасауға мүмкіндік береді. Білім арқылы қарым-қатынас жасау және қарым-қатынас арқылы білім алу керек деген қағиданы іске асыру пайдалы.
Сегізінші, сабақта оқушыларға білім берумен қатар оларды өздігінен білім алудың әдіс тәсілдеріне үйрету міндет. Тоғызыншы, сабақта оқытудың білім беру, тәрбиелеу және дамыту қызметін бір тұтастық принципке сай жүргізу тиіс. Оныншы, сабақтың дидактикалық құрылымы, немесе кезеңдері, бірізділікте, бір-бірмен өзара байланыста, бірін-бірі толықтырып тұру қажет. 11. Сабаққа дайындалу және оны өткізу барысында мұғалімнің сыныптағы мектептегі нақтылы жағдайды, оқу кабинетінің жабдықталуы, оқу техникалық көрнекілік құралдарының нақты қолда болуы, тұрғылықты жердегі табиғат, өндіріс ресурстарын пайдалану, міне еске осыларды ескеріп отыру шарт. Сабақ түрлеріне тоқталатын болсақ, біріншіден, ол жаңа материалды меңгеру сабағы. Екінші, білімдерін және іскерлік пен шеберліктерін қалыптастыру сабағы. Үшінші, аралас сабақ және де төртінші, қорытынды сабақ. Сабақтың мазмұны мен мақсатына қарай түрлеріне тоқталатын болсақ, жаңа оқу материалын түсіндіру сабағы. Екіншіден, зертханалық сабақ. Үшіншіден, есеп шығару сабағы. Төртіншіден, қайталау және қорытынды сабағы. Бесіншіден, оқушылардың біліктіліктері мен дағдыларын қалыптастыру сабағы, 6-шы оқушыларды экскурсияға дайындау сабағы, 7-ші білімдерін тексеру сабағы, 8-ші барлық мақсат біріктіріліп қойылған кешенді сабақ. Сабақтың әдістемелік құрылымы мынадай элементтерден тұрады. Енді оларға тоқталу керек. Кіріспе түсінік немесе жаттығу. Келесі проблемалық ситуация туғызып, оны шешуді ұйымдастыру. Бұл мәселені эксперименттік жәрдеммен не өлшеулермен бақылаулар арқылы зерттеу. Келесі, алынған нәтижелерді талдау, және де жаңа материалды бекіту мақсатында оқушыларға жаттығу орындаттыру. Оқушылардың практикалық біліктіліктер мен дағдыларын қалыптастыру сабақтарының құрылымдық элементтері мынадай жүйеден құрылады. Ол жұмыстың мақсатын анықтау, оны орындаудың ережесімен таныстырып, теориялық тұрғыдан дәлелдеу. Жұмыстың нұсқасын мұғалімнің көрсетуі, өлшеу, жаттығу, бақылау жүргізу, қорытынды әңгіме өткізіп, жұмыс нәтижесін талдау, үйге тапсырма беру. Жаңа материалды меңгеру сабағы. Өтілетін материалдың актуалдығы, өзектілігін, маңызын айту және дәлелдеп себептер келтіру. Келесі жаңа білімдерді қалыптастыру, оған 15-20 минут беріледі. Бекіту, жаттығу, игерудің бірінші деңгейіндегі бағалау, оған 15 минут беріледі. Үй тапсырмасын беру, сабақты қорыту, оған 3-5 минут беріледі. Білімдердің іскерлік пен шеберліктерін қалыптастыру сабағына тоқталатын болсақ, бұл жерде өтілетін материалды игерудің бірінші-екінші дәрежесінде қайталау, бағалау 10-15 минут. Өздерінде бар білімді дамыту және жаңа іскерлікті қалыптастыру, оған 10-15 минут беріледі. Білімдер мен іскерліктерін жаңа жағдайларға пайдалану 15 минут. Үй жұмысын беру, сабақты қорыту. Аралас сабақ. Өткенді қайталау, білімін бағалау. Оған 10-15 минут беріледі. Жаңа білімді қалыптастыруға 10-15 минут беріледі. Білімдерін бекіту және бағалау үшін 5-7 минут беріледі. Іскерліктерін дамытуға 3-10 минут аралығы. Үйге тапсырма беру, сабақты қорыту 2-3 минут аралығы. Мұғалім мен оқушылардың сабақтағы іс-әрекеттеріне байланысты сабақ әртүрлі ұйымдастырылып өтуі мүмкін. Оны мына кестеден көруге болады. Сабақтың типтері, сабақтың құрылымы, сабақтың әдістері көрсетілген. Сабақтың типіне тоқталатын болсақ, бұл жаңа материалды меңгерту сабағы. Ол сабақтың құрылымы, ұйымдастыру бөлімі, бар білімді өзектендіру, жаңа материалды хабарлау, бекіту бөлімі, бағалау, үйге тапсырма. Оның әдісі сөздік көрнекілік, практикалық, эвристикалық, теориялық зерттеу, проблемалық. Келесі сабақтың типі ол білімдерін іскерліктерін дағдыларын қалыптастыру сабағы. Оның құрылымы ұйымдастыру бөлімі, үй тапсырмасын тексеру, жаттығулар мен әртүрлі тапсырмалар орындау, бекіту бөлімі, бағалау, үйге тапсырма. Сабақтың құрылымы есеп шығару, өз бетімен тапсырмалар орындау, зертханалық жұмыстар, зерттеушілік тапсырмалар. Келесі сабақ типі ол аралас сабақ. Оның құрылымы ұйымдастыру бөлімі, үй тапсырмасын тексеру, жаңа материалды хабарлау, бекіту бөлімі, бағалау, үйге тапсырма. Оның әдісі алдыңғы сабақтардағы барлық әдістер қолданылады. Келесі сабақтың типі білімді қорытындылау мен жүйелеу сабағы. Бұнда сабақтың құрылымы ұйымдастыру бөлімі, жаттығулар мен әртүрлі тапсырмалар орындау, бағалау, үйге тапсырма. Сабақтың әдістері сөздік, практикалық, көрнекілік. Бұл әдістерді әртүрлі жолдармен ұйымдастыруға болады.
Және де сабақтың типі ол білімдерді, іскерліктерін және дағдыларды тексеру сабағы. Бұл жерде сабақтың құрылымы ұйымдастыру бөлімі, білімді, іскерлікті, дағдыларды тексеру үйге тапсырма. Және де сабақтың әдісі тексерудің әртүрлі әдістері ауызша, жазбаша бақылау, жұмысы, тестілеу, сынақ. Не осылар жатады. Оқу үдерісінің логикасына физиканы оқытудың дидактикалық және әдістемелік ұстанымдары мен сабақ берудің негізінде қазіргі заманғы физика сабағын ұйымдастырудың негізгі ережелерін айқындауға болады. Енді осы ережелерге жеке-жеке тоқталып кететін болсақ. Бірінші ереже – сабақтың мақсатын анықтау. Сабақта оқыту тәрбиелік процестің білім беру, дамытушылық және тәрбиелік функциялары жүзеге асатындықтан соған байланысты сабақ мақсаттарын анықтап тұжырымдау. Екінші ереже – сабақтың мақсаттарына, оқушылардың қабілеттері мен мүмкіндіктеріне сәйкес оқу материалының мазмұнын және оның көлемін, жаңа материалдың бұрынғы оқылған материалдармен байланысын, оқушылардың өз бетімен орындайтын тапсырмалардың жүйесін анықтап дайындау. Сабаққа қажетті көрнекілі құралдары, демонстрациялық эксперимент, дидактикалық материалдар және тағы басқа әзірлеу. Үшінші ереже – сабақтың тип мен түрін нақтылау. Дидактикалық міндеттерді шешудің жүйелігі сабақтың барлық мақсаттарына жетуге келеді. Төртінші ереже – сабақтың мақсаттарына оқу материалының мазмұнына және оқушылардың дайындығының деңгейіне сәйкес оқытудың әдістері мен тәсілдерінің ең тиімді түрлерін таңдау. Бесінші ереже – оқытудың мақсаттарына, мазмұнына және әдістеріне сәйкес сабақтың құрылымын анықтау. Педагогикалық жүйе ретінде сабақтың өзінің құрылымы бар. Сабақ белгілі бір жүйеде өзара бір-бірімен байланыста болатын әртүрлі бөлімдерден, компоненттерден және элементтерден. Оларды атап өтетін болсақ, ұйымдастыру, тексеру, түсіндіру, сабақ мақсатына жетудің әдістері мен құралдары не осылардан тұрады. Сабақ құрылымы, оның жекелеген элементтері әртүрлі қарастырылуы мүмкін. Сабақ кезеңдері түрінде, оқу жағдаяттары, оқу үдерісінің бөлімдері ретінде. Сабақ құрылымы үш деңгейде қарастырылады. Ол дидактикалық, логика-психологиялық және әдістемелік. Әртүрлі типтегі және түрдегі сабақтардың құрылымдары әртүрлі болады. Бірде дидактикалық міндеттерді шешетін, бірде оқу материалын қолданылатын, бір түрдегі сабақтың құрамы мен құрылымы әртүрлі болуы мүмкін. Сабақтың құрылымына оқушылардың әзірлік деңгейі, сыныптық психология күйі, оқу кестесіндегі сабақтың орны оқушылардың жұмыс істеу қабілеті ықпал етеді. Оқушыларда жаңа білімдер мен іс-әрекет тәсілдерін қалыптастыру сабағының құрылымы, оқушыларда бар білімді іскерлікті анықтау, жаңа білімді іскерлікті қалыптастыру, жаңа білімді іскерлікті қолдану, үйге тапсырма беру. Енді физика мұғалімінің негізгі құжаттарына тоқталатын болсақ. Физика мұғалімінің негізгі құжаттарына пән бойынша бағдарлама, күнтізбелік, тақырыптық жоспар және де сабақ жоспар жатады. Бағдарлама – бұл физика курсының көлемі мен мазмұнын анықтайтын мемлекеттік іс-қағаз. Оны орындау міндетті. Бағдарлама оқушылардың қандай білім алу керектігін айқындайтын негізгі құжат. Бағдарлама барлық мектептерде бірдей білім алуға көмектеседі. Физика ғылымының алға дамуына, оның техника мен өндірісте қолданылуына, мектептерде орта білім беруді жетілдірудің жаңа міндеттеріне байланысты бағдарламада өзгерістер болып тұрады. Физика оқулығы бағдарламаға сәйкес өзгеріске ұшырап жазылып отырады. Бағдарламада бүкіл жыл бойына қай сыныпта қанша сағат оқытылатыны және аптасына неше сағат жүретіндігі әр тарауға қанша сағат бөлінетіні көрсетіледі. Әрбір пән мұғалімі бағдарламаны басшылыққа ала отырып, күнтізбелік тақырыптық жоспар жасау қажет. Жыл бойына бөлінген жалпы сағатты 90-дарға бөлеміз. Пән мұғалімі күнтізбелік тақырыптық жоспарды жасағаннан соң оқу жылының басында пән бірлестігінің отырысында талқыланады. Содан кейін мектеп директорының қолы қойылып, мөрмен бекітіледі. Күнтізбелік тақырыптық жоспар жасалғаннан кейін мұғалім күнделікті сабақты осы жоспар бойынша жүргізеді. Және де сабаққа дайындалады. Мұғалімнің сабаққа дайындығы ең алдымен мұғалімнің сабаққа жазған жоспарымен бағаланады. Егер мұғалімнің сабақ жоспары жоқ болса, онда мұғалімнің сабағы нашар өтеді. Себебі ол сабаққа дайын емес. Мына жерде бізде бір сабақ жоспарының үлгісі көрсетіліп тұр. Бұл жерде ең бірінші мектеп көрсетіледі, мұғалімнің аты жөні, сынып, сабақтың тақырыбы, сабаққа негізделген оқу мақсаты, сабақ мақсаты, тілдік мақсат, құндылық,
пәнаралық байланыс, акты қолдану дағдылары, бағалау критерии, алдыңғы бөлім. Не физиканың энергияны сақталуы және айналуы деген тақырыпқа жасалған. Жасалған сіздерге бір үлгі. Осы, енді осы бүгінгі дәріс бойынша пысықтауға арналған сұрақтар беріледі сіздерге. Ол бірінші оқу сабақтарын ұйымдастырудың формалары жайында түсіндіріңдер. Екінші оқуды ұйымдастырудың негізгі формасы қандай. Үшінші мұғалім іс-әрекетінің құрылымы қандай. Іс-шаралардан тұрады. Және де төртінші физика мұғалімінің негізгі құжаттарын атап беріңіздер. Осымен бүгінгі біздің дәрісіміз аяқталды. Назарларыңызға рахмет.